Шучинск қаласындағы Арман балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығының базасында Күншуақ жазғы ойын сауық спорт орталығы ашылды. Бурабай ауданының елді мекендерінен келген балалар жазғы демалысты қызықты өткізе алады. Бұл жерде олар үшін дамыту және интерактивті бағдарламалар қарастырылған. Жазғы каникул кезінде балалар үшін Арман шығармашылық орталығында түрлі танымдық іс-шаралар өткізіледі. Бұл жерде балғындар бос уақытын қызықты өткізіп қана қоймайды. Оқушылардың бойындағы дарыны мен қарым-қабілетін ашуға жол ашатын орталық. Бірінші ауысымның салтанатында бүлдіршіндер қызықты әрі ерекше ойындарды көрсетті. Күншуақ тобының бүгін салтанатты ашылуында балалар түрлі билермен, тамаша өнерлермен жиналған қауымды тәнті етті. Жаз бойы түрлі тақырыпта маусымдар өту барысында балалар қызықты үйірмелерге қатысып, серуендеулерге барып, өз уақыттарын қызықты өткізеді. Балаларға арналған орталықта үйірменің түр-түрі бар. Жиналған жұртшылық алдында спорт бөлімінің оқушылары, домбырашылар, суретшілер, бишілер мен вокалистер өнер көрсетті. Жергілікті картинг-клуб қатысушылары ерекше әсер қалдыратын қойылым ұсынып, көпшілікті тәнті етті. Барлық үлгі оқушылардың қолымен жасалған. Моя дочь посещает этот центр. Менің қызым осы орталықтағы екі үйірмеге барып жүр. Мұғалімдерге өте ризамын. Балалардың ынтасын арттыруға қосып жүрген үлестері орасан. Қызым осы жерден көп нәрсені үйренді. Жазғы лагердің ашылғанына өте қуаныштымын. Бәрі керемет, тамаша. Презентацияның әр қайсысы балғын көрерменді өзіне баурап алды десек болады. Олар жас мезгілінде көңіліне қонымды дүниемен айналыса алады. Сонымен бірге келер оқу жылында шығармашылық даму бағытында айқындауына мүмкіндік зор. Милана Тарасова, Василий Павлиди, Көкше ақпарат.